Мұхаммедханның баптауындағы сәйгүлік жоғарғы мәреге Бағлан шабандоз тастады ағайын. Айты Мықтыбек көкеміз, Мықтыбай көкеміздің баласы Байымбетовтер шаңырағынан шыққан Бағлан шабандоз жоғарғы мәреге тастады ағайын. Баласы Асланбектікен бере беріңіздер, міне Көксеңгір. Айтты Көксеңгір, нағылды, қайта-қайта айтып жатыр ғой. Еңкей, еңкей, төменгі мәреге Уәлихан көкеміздің Көксеңгір есімді атыменен Мұхаммедханның баптауындағы тұлпар Файзулла көкеміздің баласы Асланбек шабандоз тастады. Эмем Қара, Бағлан Байымбетов. Еңкей, еңкей әрекетіңді жаса. 100 мың теңге барып аласыздар, 100 мың теңгені келіп аласыздар ағайын. Мәді шабандоз мына. Күнту, күнту. Күнту шабандоз мына. Ай, тамаша. Ат кімдікі күнту екен? О, мына ақ халатты Абзалжан, киелі Түркістаннан келген Зұлмой Нұржан мырзаның атыменен жоғарғы мәреге күнту шабандоз тастады ағайын мына. Жоғарғы мәреге киелі түркістандық кереметтей сәйгүліктердің егесі. Есеп! Есеп! Жоғарғы мәреге Шағалалы Шарбар ауданы Сүткент елді мекені кереметтей сәйгүліктің егесі Бедалхан мырзаның Абадан есімді атыменен Батырдың баптауындағы тұлпар Еркінбай көкеміздің баласы Бағлан Жәрменов шабандоз тастады ағайын. Бір кубогын берді, кубогын берді. Федерациядан кубок. Бір арнайы федерациядан кубок. Мына аттың үшінші салымы ағайын. Абаданның төртінші, кешірім, төртінші салымы бүгінгі тойдағы ағайын. Бер, төменгі мәреде кереметтей сәйгүліктердің егесі Айтулан атбегі Уәлихан көкеміздің Емем Қара есімді жаңа атыменен Мұхаммедхан Мұратхан бауырларымыздың баптауындағы тұлпар Баруын Баяқымның тумасы Байымбетовтер шаңырағы Бағлан шабандоз тастады ағайын төменгі мәреге мына. Болды. Ермахан молодец. Федерациядан кубок, Бағланжан. Мына сіздердің ерліктеріңе көкпар федерациясынан. Мына екі Бағлан, қос Бағлан тастады мына бару келуін. Бірі Бағлан Байымбетов, бірі Бағлан Жарменов. О, мына бұл шапалақ ағайын. Мына Отырар ауданы Уәлихан көкеміздің атыменен Мұхаммедханның баптауындағы сәйгүлік жоғарғы мәреге Құрмаш шабандоз тастады ағайын. Құрманбек Тұрғанбек. Аттың аты Көксеңгір. Міне жоғарғы мәреге депутаты кереметтей сәйгүліктердің егесі Уәлихан көкеміздің өткір есімді атыменен Мұхаммедханның баптауындағы тұлпар жоғарғы мәреге Мықтыбай көкеміздің баласы Бағлан Байымбетов шабандоз тастады ағайын. Автомашина 09 бір кілем бар үстінде, бір кілем бар. Көңіл шапалақ. Міне Отырар аудандық мәслихатының депутаты кереметтей сәйгүліктердің егесі Отырар ауданының құрметті азаматы Уәлихан көкеміздің өткір есімді атыменен Мұхаммедханның баптауындағы сәйгүлік Мықтыбай көкеміздің баласы Бағлан Байымбетов шабандоз тастады ағайын. Отырар ауданындағы Уәлихан ағамыздың құрметті азаматы Уәлихан ағамыздың Батқара есімді сәйгүлігіменен Келес ауданындағы Бердіқұл ақсақалдың немересі Оразалы палуан ағамыздың баласы Айнабек палуан салыпты. Отырар ауданының құрметті азаматы Маңқытай ММ аттардың егесі, қазыналы қария, міне ел ағасы Уәлихан ағамыздың Баққара есімді сәйгүлігіменен Келес ауданының аға Бердіқұл ақсақалдың немересі, Оразалы палуан ағамыздың баласы Айнабек. Мұхаммед ханның баптауындағы сәйгүлік Баруын Құрманбек Тұрғанбек шабандоз тастады ағайын. Құрмаш, бәрекелді. Ануар. Азаматы Уәлихан, Уәлихан мырзаның, Уәлихан ағамыздың Баққара есімді сәйгүлігіменен 100 мың теңге салымды Құрманбек палуан салыпты. Салымдар құтты болсын. Баруын мырзаның Отырар ауданының құрметті азаматы Уәлихан мырзаның Мұратхан бауырымыздың баптауындағы тұлпар ММ Қара Байымбеттер шаңырағынан шыққан Бағлан шабандоз Опель Вектор автокөлігі. Салымдар құтты. Отырар ауданының құрметті азаматы, бүгінгі тойға машина автокөлік тігіп жатқан міне Уәлихан мырзаның, Уәлихан мырзаның өткір атты тұлпарменен Мұхаммедхан бауырымыздың баптауындағы тұлпар өткір атты тұлпарменен Байымбетов Бағлан шабандозға міне Ауди автокөлігі Байымбет Бағлан шабандоз салымға қол жеткізді. Отырар ауданының құрметті азаматы Уәлихан мырзаның Баққара атты тұлпарменен Мұхаммедхан бауырымыздың баптауындағы тұлпар түйе бастаған 9 қадірмен ағайын. Өгізін құтты болсын. Отырар ауданының құрметті азаматы Уәлихан мырзаның Баққара атты тұлпарменен кешегі міне өткен қара жерінде Бесбайттар әулетінде Бесбайттар әулетінде Отырардың намысына шапқан пал Отырар ауданының құрметті азаматы Уәлихан мырзаның, Уәлихан мырзаның ММ Қара атты тұлпарменен Байымбетов Бағлан шабандоз 100 мың теңге салымға қол жеткізді қадірменді ағайын. Әрекеттерін жасаңыздар, әрекеттерін жасаңыздар. Жаңабек көкеміз осы сабырлы. Мына қоғам елді мекені Дәулет шабандоздың тақымында мына 20 мың теңге салым. Дәулет шабандоз тастады мінекей ағайын. Уәлихан көкеміздің тұлпар аттың аты өткір Мұхаммедханның баптауындағы сәйгүлік ағайын. Бәрекелді, 20 мың теңге салым. Баптауындағы тұлпар қара екі 20 мың теңге салым ағайын мына. Керемет сәйгүліктердің егесі Отырар ауданы мәслихатының хатшысы Уәлихан ағамыздың Көксеңгір есімді атыменен Бекболат шабандоз тастады мінекей ағайын. Бәрекелді мына. 20 мың теңге салым ағайын. Мына Уәлихан көкеміздің тұлпары аттың аты Көксеңгір Самат Уәлихандардың баптауындағы сәйгүлік ағайын. Бекболаттердің егесі Отырар ауданының құрметті азаматы Уәлихан көкеміздің тұлпары аттың аты Көксеңгір Мұхаммедханның баптауындағы сәйгүлік ағайын. Бекболат шабандоз тастаған болатын ағайын. Енді ағайын, мінекей бүгінгі күні көкпар беріп елдің батасы. Көкпар ағайын. Асқар Шабудан мықты бола бер, Асқар.